Саламатсыздар құрметті оқушылар, 4-те 7-ші сеп, 8-ші сынып, геометрия, Атамұра баспасы. Абы нүктелер координаталармен берілген және лямбының әртүрлі мәндері берілген. Қатынасты бөлетін нүктенің координаталарын табыңдар. Мынандай формула берілген. Оқулықта мына жерде x1 мен y1 а нүктесінің координатасы. Ал x2 мен y2 бізде b нүктесінің координатасы. С нүктесінің а кесіндісін лямбда қатынасты білетін x2 координаталарын табу формуласы. Енді осы формула арқылы біз с нүктесінің координатасын таба аламыз. Енді 4-ші есебін шығарып көрсетейін. 4-ші есеп бізде а нүктесі берілген, координаталар 2-де 3 және б нүктесі берілген, 1-де 2. Табайық, с нүктесі деп ойлайық. Табылатын нүктенің координатасы x, y болсын координаталар. Мына жерде x1 деп алайық, y1 деп алайық. x2 болсын, y2 болсын. Формуланы орнына қояйық, x-ін табу үшін және лямбданы жазып қояйық. Бұны лямбда бізде 3-тен 2-ден. x1 орнына қояйық, мына 1-дестен x1-міз 2-ден. Осы лямбадан 3-тен 2-ден көбейту, x2-міз -1-ге тең. Енді бөлшектің бөлінде 1 осы лямбадан 3-тен 2-ге тең. Енді -1-ге көбейтсек -3-тен 2 болады. Және мына 1 бүтіннің 1 бүтінін майлайық. 1 бүтін 3 деп жазсақ болады. Минус болды көбейтінде. -3-тен 2. 1-ге 3-тен 2-ні қоссақ 1 бүтін 3-тен 2 деп жазсақ, және 1-дестен бұрыш бөлшекке айналдырайық. 1-де 3 көбейтсем 3, 2-ні қоссам 5. 1 бүтін 3-тен -3-тен 2-ні азайтсақ, бөлу арқылы жазайық мен бөлшектің сызығын. 1 бүтін 3-тен 1 алып бөлу 3-тен 5. Бөлу ережесін пайдаланайық. Бөлшекті бөлшекке, бөлінгіш бөлшекке, бөлгіш бөлшекке кері бөлшекті көбейту керек, және аралас санды бұрыш бөлшекке айналдырайық. 1-де 3 көбейтеміз, және 1-де 4 көбейту амалымен ауыстырамыз, және бұрыш бөлшекті жазамыз 3-тен 5-ке. 5 пен 3-тің орнын ауыстырып жазамыз. 3 пен 3 қысқарады, 1 1. 5-ті 1-ге бөлсек 5, 4-ті 1-ге бөлсек 4. Демек x-а 5-тен 4-ке тең болды. Енді y-ін табайық. y-1-дің орнына қояйық, 3-ге тең. Қосу, лямбданың 3-тен 2-ге тең. Көбейту, y-2-міз 2-ге тең. Бөлшектің бөлімінен 1 плюс лямбданың 3-тен 2-ге тең. 2 бөлшектің алдында бөлді, 3-тен 4 болады. Жазайық. 3 қосу 3-тен 4. Және мына 1-ді 3-тен 2-ге қосқанда бізде 3-тен 5 шыққан. 3-тен 5 деп жазып қояйық. Мынаны енді аралас сан түрінде жазсақ болады. 3 бүтін 3-тен 4.
бөлшектің сызығы бөлу деген сөз басқаша 3-тен 5 бұрыс бөлшекке айландырайық. Мұнда негіз бүтін бөлігін ажырат 3-ке қоссақ та болады, бірақ бізге ол бөлу болғандықтан бұрыс бөлшекке айландыру керек. 3-ті 3-ке көбейтем 9, 9-ға 4-ті қосам 13. Көбейтем 5 пен 3-тің орнына ауыстырып жазайын. 3 пен 3 қысқарады, 1, 1 қалады. 5 қалады бөлшектің бөлігінде, 13-ті 1 көрсем 13. Және бізде 13 үлкен 5-тен бөлейік, бүтін бөлігін ажырап жазайық. 2, 2 болады бөлінді және 3 қалдық қалады. Сонымен бізде С нүктесінің координаталары жауабын жазайық. С нүктесінің координатасы сонда x-іміз 5-тен 4-ке тең болды. Және y-іміз 2-тен 5-тен 3-ке тең болды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Қалған есептерді өздеріңіз шығарады деп сенеміз. Сау болыңыздар.